Arma körmen eferde suhbat padarlaması. Bugünkü padarlamanın tahribi 2029 yılga deyin ulttun damu jossuarı men memlekettik merzimde strategiyalık basımdıktara turalı talqılaytın bolamız. Däl osı bir tahribta talqılau maqsatında bizdin studiyamızga strategiyalık jossuarlau jäne reformalau agenttigi törögasının orunbasarı Olcas Tülüyev mırza kelip otur. Koş keldiñiz. Assalamu alaikum. Olcas Ayazbayulu, alqaşkı suraq bizde mınandai. Jalpı bizde osıgan deyin өзіңіз білесіз 2030-2050 жылдарға арналған стратегиялар болды. Дәл қазіргі таңда да ол жүзеге асып жатыр. Білуімізше 2050 жылда қайта жаңғырту сіздерге реформалар агенттігіне тапсырылған. Енді дәл қазіргі уақытта қалай жүзеге асырып жатыр? Дәл осы бір ұзақ мерзімді стратегиялардың қаншалықты маңызы бар дегендей бір қаншалықты өзекті дегендей сұрақ. Бұл негізінде жиі қойылатын сұрақтардың бірі болып табылады. Бұл енді кеңінен айта кететін болсақ, қазіргі қолданыстағы Қазақстан 2050 стратегиясы 2012 жылы жолдау ретінде мемлекет басшысымен халыққа жолданған болғандықтан. 2004 жылы сол стратегияға сәйкес естіген болашақ, бұл алдында кеңінен таралған болатын 30 дамыған мемлекет арасына қатарына кіру деген тұжырымдама дайындалған сол кезде 2014 жылы. Сол осы кезге дейін қолданыста ең жоғары деңгейдегі документ құжаттарды осы болып табылады. Даму. Ал енді былтыр өз айта кеткенде мемлекет басшысы тапсырма берді. Сол 2050 стратегиясын жаңартып, жаңғыртып дегендей. Өйткені былай қарап жатсақ, 10 жыл бұрынғы ішіндегі біз енгізген күтімдер, болжаулардың бәрі қазір орындалмай жатыр. Демография. Мысалы, әлемді алайық, әлемдік трендтерді алатын болсақ, демографияға сәйкес болған күтімдердің бәрі өзгеріп жатыр. Мысалы, Қытайда әлемдегі ең үлкен мемлекетте халықтың саны азайып жатыр мысалы қазір, иә. Оған қоса технологиялар да күрт өзгеріп жатыр. Иә, біздің де сұрағымыз осындай болып тұр ғой. Дәл қазіргі уақытта аумалы төкпелі, тез құбылатын, нақты бір болжануға болмайтын экономикалық бір құлдыраулар да кейбір әлеуметтік теңсіздік те болып жатқан кезде ұзақ мерзімді стратегиялар қаншалықты өзекті? Ұзақ мерзімді стратегиялар ол әр уақытта өзекті болып саналы табылады. Түсінікті, қазір заман тез өзгеріп жатыр. Күнделікті геосаяси ахуал бар деген. Басқа үдерістер де бар. Енді бұған қатысты ол жалпы ұзақ мерзімдік стратегиялық жоспарлау деген әр мемлекетте дамыған, даму жатқан мемлекеттерге жат зат емес. Мәселен, көршілес Қытай Халық Республикасын алып отырсақ, ұзақ мерзімді. Ұзақ мерзімді оларда мысалы 5 жылға арналған бар, 2035 жылға дейін арналған үлкен құжаттары бар. АҚШ-та, Еуропа, Сауд Арабиясында. Жоң Кеннедилердің тұсында. Иә, сол кезде жалпы ол стратегия жоспарлау деген ол мемлекеттің бұл үлкен функциясы. Ол функциядан бет бұрға болмайды. Яғни енді бұл қаншалықты қазіргі уақыт өзекті деп жатқанымыз, тренд өзгергенімен жалпы біздің ол стратегия деген біріншіден мемлекеттің халыққа деген мемлекет орган арасындағы консенсус. Ол бизнес өкілдеріне, басқа да мысалы сарапшыларға деген мемлекеттің жариялаған өзінің идеологиясы. Ұзақ мерзімге мемлекет қай жерге қарай бет бұрады, оған қалай жетеді, қандай бағыттар бар деген сияқты, соған арналған ол бір темір қазық сияқты табылады негізінде. Мақсаты соған стратегия жоспарлау. Ол кезінде мысалы кеңес одағында болды ғой, жоспарлау экономикасы, сонымен шатастырады. Ол жоспарлау экономика деген 5 жылдық болды, 10 жылдық болды. Ол жерде төлі алу, егіс науқанына қатысты. Иә, ол жерде ол кішкене бөлек процестер болды қазіргі қарағанда. Қазіргі нарықтық экономика біз құрап жатырмыз, бірақ ол жоспарлаудың керек жоқ дегенді білдірмейді. Жоспарлау болу керек. Яғни жоспарлау деген ол жай шеңбер. Қандай шеңбер болады, сол шеңбердің ішінде мемлекеттік жаңағы объект субъектілер өз бір-бірімен сөйтіп өз болжап, өз іс-әрекетін сөйтіп жоспарлай алады. Соған қатысты кез келген жалпы дамушы, дамыған мемлекеттерге де ұзақ мерзімді стратегиялар қажет деп отырсыз. Қажет, иә. Енді тағы да мынандай бір сұрақ болады. Мәселен, өзімізге келсек, 2050 жылдың осы 2050 құжатының жаңартылған нұсқасы дайын деп отырсыз. Ол енді стратегия емес, жалпы бір бағдар болайын деп тұр ғой. Түсінгеніміздей, біздің ендігі стратегиямыз сонда ұзақ мерзімді емес, орта мерзімді қамтиды ма? Жоқ, мен қазір шатаспайтындай, көрерменді шатаспайтындай түсіндіріп кетейін тезірек. Жалпы қазір үкімет біздің агенттікпен бірлесіп
жана мемлекеттик жоспарлоо жүйөсүн курууда. Өтө карапайым түшүнүктүү болотундай. Ол 3 деңгээлүү болот. Биринчи деңгээлде жанагы биз айтып аткан узак мерзимдик 2020 жылга дейин пайым болот. Экинчи деңгээлде улуттук дамуу жоспар деп атырбыз. 2029 жылга дейин ол орто мерзимде болот. Яғни жана 6 жылга багытталган. Сол 2050-деги коюлган максаттардын баарын буундап, бөлшектеп, деталдуу түрдө сол 2029-да жазылат. Яғни 2029-дан кейін ары қарай әр сала бойынша концепциялар қабылданады да, сол яғни сол жаңағы осы жүйе мемлекеттік жоспарлау жүйесі деп аталады, соған бағытталған болады. Бұл жерде мерзімге қатысты таңдау жоқ. Ұзақ мерзімдік бар, орта мерзімдік бар, яғни жаңағы тактика дейміз ғой, соған байланысты құжаттарды қабылданады. Жақсы. Олжас мырза, бізде мынандай бір қызық сұрақ болып тұр. Өзіңіз білесіз, бізде 2030 деген стратегиялық даму жоспарымыз болды. Жалпы басқа мемлекеттерді қарайтын болсақ, стратегиялық құжаттар бір әдемі жылдар атағандылар. 2050, 2040, 2060 деп. Енді ұлттық даму жоспары біздікі 2029-ын дұрыс рақам. Бір қарап қалған кезде бір тосылып қалатын нәрсе, не себепті 2029 жылға дейін? Неге 30 емес, неге 35-40 емес? Өте жақсы сұрақ. Өйткені дұрыс айтып отырсыз, алдында болған бізде қабылданған стратегиялар, қазір қолданыста жүрген құжаттардың бәрі 2025, 2030, бұл 2029 жылға дейін. Өйткені біз жаңағы мемлекеттік жоспарлау жүйесін электоралдық циклмен сәйкестірдік. Өзіңіз білетіңіздей, енді бізде конституцияға сәйкес Қазақстанда президент бір рет қана сайланады. Яғни Қасым Жомарт Кемелұлының мерзімі 2029 жылы аяқталады. Аяқталады, екінші рет сайланбайды. Иә, сол 2029 жылға дейін алдында, яғни жаңағы мемлекеттік жоспарлау жүйесінде, ұлттық даму жоспарында президентіміздің алдында айтып кеткен бағыттары, сайлауға деген қатысқан бағыттардың бәрі сол енгізілген. Яғни сол құжат сол жаңағы президенттің саясатын өмірге жаңағы практикалық түрде жүзеге асырудың бір тәсілі болып табылады. Сондықтан сол 2029 жылы болып таңдалды. Яғни келесі жоспарлау мерзімі көкжиек ол 2036 болады, 2043 болады, яғни 2050 болып тағы да одан кейін 3 осындай жоба жоспарланып отыр. Жақсы. Осы ұлттық жоспардың бастамалары көп, айтылып та жатыр, талқыланып та жатыр. Дегенмен ең басты жаңалық ретінде қайсысын айта аласыз, нені айта аласыз? Қазір жаным айлында айта кеткендей, қолданыста 2025 жылға дейінгі даму жоспары бізде қазір қолданыста бар. Енді ол құжат пен қазір құжат салыстыратын болсақ, біз ұсынып отқан 2025 жылғы құжатта приоритет дейміз ғой, даму приоритеттерінің барлығы қамтылғанда, ол жерде жастарға қатысты саясат, гендерлік тепе-теңдік деген сияқты. Ал біз жаңағы өзіміздің ұсынған құжаттың ішінде тек қана экономикалық және экономикаға қатысты, әлеуметтік саясатқа қатысты заттарды біз белгіледік та. Салыстырғанда сондай. Яғни бізде қазір естіген шығарсыз, мемлекет басшысы үлкен тапсырма берді үкіметке. 2029 жылға дейін жалпы ішкі өнімнің екеселендіру, оған қоса өсу қарқынын 6-7% төмендетпеу, соған жеткізіп төмендетпеу. Яғни жаңағы ұлттық даму жоспары осы тапсырманы орындауға бағытталған ең бастапқыда. Одан кейін яғни бұл нені білдіреді, жай қарапайым халыққа көп қойылатын сұрақ. Егер де біз 2029 жылға дейін экономика көлемін екеселендірсек, яғни ол 450 миллиард доллар болып қазір бізде болжанып отыр. Адам басына шаққан кезде ол 22 мың доллардан болады. Яғни жалпы ішкі өнім қазіргі 13 мың доллардан 22 мың долларға дейін өсу керек. Ол жалпы макроэкономикалық көрсеткіштің арасынан сол халықтың әл-ауқатын өсіру деген затты білдіреді. Яғни жалпы сол қазіргі біздің даму жоспары ең бастапқы бір ерекшелігі сол деп табылады. Яғни ұлттық жоспардың басты жаңалығы ретінде елдегі азаматтардың әл-ауқатын, тұрмысын, елдің әлеуметтік экономикалық ең бастапқы соған бағытталған ілгерілету. Ал енді құжаттың мән маңызына келейік. Менде бір ақпарат бар, құжат ауқым деген 130 беттей. 123 бет болады. 123 бет, иә. Қысқартып айтқанда бұл енді 4-5 басымдықтары болу керек қой бұл жерде. Иә, приоритеттер болу керек. Мәселен, сіз енді жаңағына ұлттық даму жоспардың басты жаңалықтарын айттыңыз, енді осының ішінде басты қандай приоритеттері бар?
Енді басым бағыттарын айтатын болсам. Жаңа біреуін айтып өттіңіз, жақсы азаматтардың әл-ауқатын көтеру. Толығырақ айта кетейін, контекст түсінікті болатындай. Дұрыс айтып жатсыз, өте ауқымды құжат болып шықты. Қысқартқан түрін өзінде де. Қысқартқан түрін өзінде де. Басында кімдер атсалысты жазуға? Жазуға атсалысқан біз көшбасшы болдық. Мемлекет, үкімет органдары, эксперттер, қарапайым халықтар бізге ұсыныс жасап жіберіпті. Қазір ашықтықта бізге жарияладық қой. Одан кейін де көп деген әлі ұсыныстар әлі жүріп жатыр. Сол ұсыныстардың бәрін біз талқылап мемлекет органдарымен арқылы жүргізіп жатырмыз. Сонымен негізгі енді жаңағы жалпы ұлттық жоспар жаңа даму жоспарымыз қарайтын болсақ, оның структурасы 4 блоктан тұрады. 4 блоктың айта кетейін 4 блок 17 басымдық приоритетке бөлінген. 4 блок ол ең бастапқы бірінші блок біз айтатынымыз жоғары өмір деңгейі деп аталады. Оның ішінде денсаулық сақтау, әлеуметтік қорғау жүйесі және де білім беру, ғылымға қатысты бағыттар қамтылған. Соған қатысты саясат қалай даму керек, қандай приоритеттері бар, ең бастапқы қандай проблемалар бар, қандай мәселелер бар, солардың бәрі ашық жазылған. Екінші бағыт ол экономикамыздың берік іргетасы деп аталады. Яғни біздің экономикамызға өте дәстүрлі болып саналатын салалар ол мұнай, газ, металлургия, өндіріс, оған қоса энергетика. Сол ішіндегі мәселелердің бәрі ашық жазылып көрсетіліп, 2029 жылға дейін осының ішінде қандай өзгерістер болу керек деген жазылған. Үшінші бағыт дамудың жаңа нүктелері деп аталады. Ол яғни қазіргі біздің экономикамыздағы потенциалы толығынан ашылмаған салаларды көздейді. Оның ішінде яғни туризм, агроөнеркәсіп, логистика, цифрлық және креативтік экономиканың саласы дейміз ғой. Соның ішіндегі бағыттар, саясаттар, шеңберлер берілген. Енді жаңағы үш атап кеткен блок, ол біз вертикалды саясат дейміз, ол әр саланы нақты детальдап көрсететін саясат болып саналады. Ал енді төртінші блогымыз біздің, ол горизонталды саясаттар. Горизонталды саясат деген, ол бірнеше вертикалды саясатты біріктіріп, соның ықтималдығын көтеретін, ары қарай ықтимал деппін ғой, жетістігін ары қарай көбейтетін саясат болып саналады. Яғни мысалы, ол инвестиция тартуға қатысты саясат, бәсекелестік даму, орта шағын бизнесті дамуға қатысты бас саясат. Оның ішінде салық саясаты да бар. Оған қоса мемлекеттік органдардың жұмысын ары қарай дамыту, ынталандыруға қатысты саясатты бәрі белгіленген горизонталды. Яғни жаңағы 4 блок, 17 бағыт и соның бәріне қатысты бізде арнайы индикаторлардың картасы бар. Ол карта 80 индикаторды қамтиды. Сол әр салада айтып кеткенге қатысты бізде KPI-лар қойылған. 2029 жылға қанша жету керек. Енді ары қарай жаңағы біздің агенттіктің жұмысы сол KPI-ларға сәйкестендірілуін тексеру болып отырады жыл сайын. Яғни жалпы біз жалпы бас аяқ осындай аха. Құжаттың жалпы жобаның 120 беттен асатынын айттыңыз. Оны ашық порталда талқыланып жатқанын айттыңыз. Әлі де тұрғындардың тарапынан ұсыныстар келіп жатқан жеткіздіңіз. Енді қоғам тарапынан қандай ұсыныстар болып жатыр? Бұл ұсыныстар қаншалықты ескеріледі және ел азаматтарының көбіне қоятын проблемалары, көтеретін мәселелер қандай? Енді бұл ашық порталда бәрі көрініп тұр. Иә, өзі ол жерде 200-ден астам комментарий берілген. 200-ден астам комментарий, бұқаралық ақпарат құралдарында көптеген материалдар шықты. Біз оның бәрін жүйелеп, кәдімгідей арнайы адамымыз бар, біздің әріптесіміз тек қана сумен айналысатын адам бар. Сараптама жасап, қарап, кім не жазып жатыр, қалай отыр деген сияқты. Көбіне тұрғындар қандай мәселемен? Сол енді айтып отырғаным, ең қарапайым күнделіктік мәселеден бастап, макроэкономикаға қатысты, геосаяси жағдайға қатысты бастап үлкен негізінде. Қарапайым мәселелер қандай мәселе? Қарапайым мәселе сол жолға қатысты мысалы, әлеуметтік. Үйінің ауласындағы. Иә, үйінің ауласына қатысты, ашық бюджет дейміз, соған қатысты мысалы, қалай көруге болады, ол неге тіл мәселесі көтеріледі. Көп негізінде, өйткені ұлттық даму жобасы болғандықтан, ол әр адам бизнесқа дейін 3-4 приоритеттің барлығы болып тұр ғой. Барлығы болып тұр. Бірақ ол приоритеттерінде шегінен шығатындар заттар да бар негізі ішінде. Бірақ біз түсіндіріп, кездесіп түсіндіреміз, айтамыз. Мысалы қатты, мысалы детальданған бір ұсыныс болса, біз айтамыз ол
мысалы ауыл шаруашылығына қатысты болса, жаңағы ұлттық даму жоспарынан кейін оған әр сала бойынша айтып кеткенде тұжырымдама болады. Сол тұжырымдамаға енгізейік деп сөйтіп келтіреміз мысалы. Өз ол құжаттың өз жанры бар, өзінің бір шеңбері бар. Ұсыныстар көп, сонда жаңағы әскериге қатысты, әлеуметтік, жол, мектеп көп. Олжас Мырза, осы сіз басқарып отқан стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігінің ұлттық даму жоспарға қатысты жобалар бар, жоспарлары іске асып жатыр деп жатсыз. Иә, ол құжат 130 бетке таяу екен, бәрі жақсы, дұрыс. Енді сарапшылардың да мынандай пікірі бар. Дәл осы бір жоспарларға үлкен стратегиялық мақсаттарға жету жолдары жазылмаған, жету жолдары тіпті жоқ, ескермеген, көрсетілмеген деген сындар айтылады. Бұған не айтасыз? Енді жаңа алдында айтып кеткендей, ұсыныстар көп, осындай сындар да бар. Біз оны да түсіндіруге тырысамыз. Жаңа айтып кеткендей, яғни қалай жетеміз деген сұрақ. Иә, қараңыз, қазіргінің өзінде де біз осы құжатпен мемлекеттік органдарға шеңбер береміз 29 жылға дейін. Осы шеңбердің ішінде осы жетістікке жетуіміз керек деген сияқты. Енді оны қалай ары қарай орындау керек, бағыттар берілген. Бірақ әр қадам жазылмаған оның ішінде. Не себеп? Өйткені мысалы қараңыз, қазірдің өзінде 130 бет болып жатыр. 17 бағыт дейміз, 17 бағыт аз дегенде 3-5 бағытқа тағы бөлінеді. Ол кем дегенде бір 60 шақты бағыт, 60 шақты бағыттың әр картасын жазатын болсақ, ол құжаттың көлемі өте үлкен болып кетеді біріншіден. Екіншіден, жаңа айтқандай, өзінің деңгейі бар ғой. Детальдаудың өз деңгейі бар мемлекеттік жоспарлау жүйесінде. Жаңағы жобадан кейін, жоспардан кейін оның астында концепциялар болады, тұжырымдамалар болады. Сол тұжырымдаманың ішінде жаңағы детальдердің бәрі соның ішінде негізінде жазылу керек. Бұл тұжырымдамада қалай орындалу керек екені жазылған ба? Иә, сол тұжырымдамаларды мемлекеттік органдар әр сала бойынша өз дайындайды. Соның ішінде жаңағы нақты қадамдардың бәрі соның ішінде жазылады. Біз соны сөйтіп түсіндіруге тырысамыз. Яғни ол түсінікті әр адам жаңағы бір құжаттың ішінде көргісі келеді ғой бәрін. Бірақ ол құжаттың өзінің бір шеңбері бар, өзінің жанры бар. Сол жаңағы мемлекеттік жоспарлау жүйесі деген бар, соған сәйкес біз солай істеуге тиіспіз. Яғни бұл жерде нақты бағыт-бағдары қалай іске асыру екені көрсетілмеген деген сын орынсыз дей алмаймыз. Дегенмен де сіздер құжатты жалпы бір көбейтпеу мақсатында нақты бір мақсатты іске асыру мақсатында осындай бір айла шараға бақтырсыздар. Өзін жаңағы құжат дайындаудың өзінің бір ережелері бар ғой. Сол ережеге сәйкес біз жұмысымыз жасап жатырмыз. Ұлттық даму жоспары еліміздің ұзақ мерзімді стратегиялық басымдықтары іске асуына елдің әр азаматы мүдделі. Тек қана сіздер емес. Соның ішінде осы әр азаматтың жан басына шаққандағы қаржысы әл-ауқат қорының көтерілгенінде тұтас мемлекетте мүдделі деп ойлаймын. Жақсы. Біз қазір 2029 жылда отырмыз деп есептейік. Құжат іске асса, Қазақстанда жалпы бізді қандай үш өзгеріс күтіп тұр? Сіз басқарып отырған осы ұлттық даму жоспары мен еліміздің ұзақ мерзімді стратегиялық басымдықтары жайлы құжат іс жүзінде жүзеге асса, біз нені күтеміз, қандай өзгерістер болады? Енді өте қызықты сұрақ қойып отырсыз. Жаңа айтып отырмын, 80 индикатор бар. Сол 80 индикатордың бәрін жинап, жаңағы 3-ке дейін көбейтсек, жинақтап. Біріншіден ол әрине халықтың әл-ауқатын жоғарылауы, яғни инфрақұрылымға, оған қоса сапалы мемлекеттік қызметке қол жеткізу. Біріншіден. Екіншіден бизнес өкілдерін алатын болсақ, ол экономиканы ары қарай әр тараптандырып, орта шағын бизнесті дамыты, бәсекелестіктің дамуына ары қарай жол салу. Екіншіден. Үшіншіден, енді мемлекеттің жағынан қарайтын болсақ, ол жаңа салық базасын көбею, оған қоса мемлекеттің экономика дегенің тікелей қатынасын азайту. Яғни ол мемлекеттік органдардың ары қарай дамып, ары қарай ынталандырысын өсіріп, сол бір жетістікке жету дегенін білдіреді. Осылай келтіруге болады шығар.
Яғни бұл жерде нақты халық сенетіндей көпшілік осы жоспарлар іске асатындай жүйелі жоспарлар бар. Әрине, солай сенеміз. Иә, жоспарлар бар. Қалай ол жоспарды орындау керек екен, жаңа карталары да бар. Ең бастапқы осы заттың бәрін сапалы түрде практикалық түрде жүзеге асыру болып тұр ғой. 2029 жыл емес, 2028-2027-те де нәтижесін көріп қалу мүмкінбіз бе? Әрине, әрине. Ол 2029 жыл деген ол тек қана 29 жылы 31 декабрьде көреміз деген білдіртпейді. Ол яғни жыл сайын өзгерістерді сезініп не ғұрлым ерте іске асса бұл жерде ұтатын мемлекет. Әрине, мемлекет, азаматтар, бизнес өкілдері. Олдарсын мырза келіп сұхбаттасқандарыңызға алғысымызды білдіреміз. Қадірлі көрермен, бүгінгі біздің бағдарламамыздың тақырыбы ұлттық даму жоспары еліміздің ұзақ мерзімді стратегиялық басымдықтары жайлы болатын. Дәл осы біздің студиямызда стратегиялық жоспарлау және реформалау агенттігі төрағасының орынбасары Олжас Төлеуов мырза сұхбат берді. Ал біз сіздермен қоштасамыз. Әзірге айтарымыз осы. Сұхбатта жүздесейік.